Ал елде енгізілген карантиндік шарлар аясында экономиканың бірнеше секторында кредитті белсенділіктің баялауы байқалды. Қазіргі таңда өткен жылдармен салыстырғанда несие рәсімдеу әлде қайда азайды дейді мамандар. Елде наурыз айында төтенше жағдай режимы енгізілген кезде көптеген екінші деңгейлі банктердің жұмысы шектетілді. Сол себепті тұрғындар несие аз алған. Жалпы ағымдағы жылдың екінші тоқсанында солтүстік қазақстандықтарға 8,8 миллиард теңге көлемінде несие берілді. Бұл 2019 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 5,15 миллиардқа аз. Соған қарамастан жерлестеріміз өздерінің шағын бизнестерін ашу, дамыту үшін қарызға қомақты қаржы алуды тоқтатпапты. Жыл басынан шағын бизнеске 28,6 миллиард теңге көлемінде несие берілген. Төтенше жағдай режимі кезеңінде кейіннен карантин жағдайында бизнесті жеңілдікпен кредиттеу және бизнесті жеңілдікпен кредиттеу жөніндегі мемлекеттік бағдарламалар іске асыру аясында шағын бизнеске жаңа кредиттердің берілуі көрсеткіші өсуде. Осы 2019-ның қорытындысы бойынша 10,9%-ға ұлғайғанын көріп отырмыз. Карантин ипотекалық несиелеуге де өз әсерін тигізді. Өткен жылмен салыстырғанда биыл баспана алу үшін кредит ресімдеу 2,2 миллиард теңгеге төмендеген. Жалпы жыл басынан жерлестеріміз екінші деңгейлі банктерден 143 миллиард теңге көлемінде қарыз алған. Сонымен қатар халық қолма-қол ақшамен емес, керісінше карточкалармен есеп айырысуды әдетке айналдырған. 12 айдың ішінде пост терминалдардың саны 2,9 есе өсіп 9863 ті құрады. Осы пост терминалдарды 4754 кәсіпкер 6721 сауда нүктелерінде қолданады. Осы көрсеткіштер айдан айға өсуде. Осы 2020 жылдың 9 айында облыста төлем карталарын пайдалана отырып 454,4 миллиард теңге сомасына операциялар жасалды. Мұнымен қоса депозиттік нарықта да оң серпіліс байқалуда, салымдардың өсуі жалғасуда. Сонымен қатар қазақстандықтар депозиттегі ақшасын доллармен емес, теңгемен сақтағанды жөн көреді. Майгүл Сейілбек, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.